Армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер, эфирде сырласайық бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Күнсұлу Тұрғынбекқызы. Ал біз бағдарламамызды бастаймыз, сонымен ас адамның арқауы. Солай емес пе? Ас ішпесек, біз жаңа энергия көзінен дейміз, күнделікті өмір сүру қабілетімізді бәсеңдетіп алатынымыз ақиқат. Бірақ пайдалы астың жөні бөлек. Сонымен пайдалы ас жөнде біз сізбен бүгін сыр тарқататын боламыз. Біздің студиямыздың қонағы, таныстыруға рұқсат етіңіздер, мәртебелі меймандар десем болады. Өйткені қазіргі таңда қазақ қоғамында өзіндік орны бар көптеген бауырларға өте үлкен біліктілігіменен көмектесіп жүрген азаматша деп айтсам болады. Аида Мұхтарқызы превентивті интегралды дәрігерлер ассоциациясының мүшесі, және де Айдана Нұрланқызы биотехнолог, генетик. Ханымдар, қош келдіңіздер, қалайсыздар? Рахмет, Күнсұл ханым, өте жақсы. Көңіл күйлеріңіз қалай? Әлхамдулиллах, өте керемет. Үлкен рахмет шақырғаныңыз үшін. Бәрекелді, рахмет. Енді сіз не, ас ішпей келгенсіз ба? Жоқ, ішіп келдім. Әзілден ақтып, қалжыңнан қағытып қойып отырайық, иә? Сонымен ханымдар, біздің экран алдына жақынырақ келіп отырыңыздар, өйткені біздің үй тіршілігінде көп уақытымыз ас үйде өтетіні ақиқат. Сондықтан ас үйде өзімізді қалай ұстауымыз керек? Тіпті тамақ жасап жүрген кезде біреу аузымызға кетеді, біреуін турап жатамыз, иә? Осының бәрі бізге қаншалықты өмірімізде өзімізге зиянды немесе пайдалы екен, осы жөнінде дұрыс ақпараттарды алып көрейік. Сонымен пайдалы ас дегеніміз не? Осыдан бастасақ. Жалпы ас дегеніміз ол адамның арқауы. Жалпы біз не үшін тамақтанамыз, соны білуіміз керек, да? Жалпы адам, енді бізді Аллах Тағала осы өмірге құлшылық ету үшін жіберді ғой, адамдар мен жындарды мен өзіме құлшылық ету үшін жараттым дейді Зарият сүресінде. Енді осы орайда біздің тамақтануымыз, ол әрине ол біздің құлшылығымыз үшін өте маңызды. Одан бөлек біздің ағзамыздағы қуаттың күші болып табылады. Яғни асы жүрген адам соған сәйкес ода энергия болмайды, күш болмайды, және ода көңіл күйде болмайды. Сондықтан жалпы асты ішудегі ең біздің негізгі мақсат ол сол астан алатын макро-микронутриенттер біздің ағзамыздың талап ететін күнделікті базовый потребностьтің жабу. Бірақ өкінішке орай қазіргі уақытта индустрияның дамыған заманда біз асты кәдімгі бір жаңағыдай бір қалай айтса болады, изобилия болып кеткен, да? Оны бір ешқандай қажеттілік, тәбет болмаса да әйтеуір бір сол дәмді алу үшін немесе бір қандай да бір оған тәуелділік пайда болғанның әсерінен адамдар қазіргі уақытта ешқандай режимсіз, ешқандай жаңағыдай тәбет болмаса да жеу деген сияқты сондай бір тамақтың құлы болып кеткен заман болды, да? Осы нәрсенің салдарынан бізде қазіргі уақытта қоғамда өте көп аурудың туындауы жүріп жатыр. Сондықтан, құрметті ханымдар, құрметті қазақстандықтар, мен сіздерге қатты айтқым келеді, егер сіздер жалпы режимдеріңізді, осы питанияларыңызды, ұйқы режимін дұрыстайтын болсаңыздар, сіздер өмірлеріңізді өте қатты жеңілдетесіздер. Сондықтан енді дұрыс ас қолдана білу, ол әрбір үйде отырған әйел адамның даналығы деп айтуға болады. Егер әйел адам дана болатын болса, сіз ас бөлмеңізде дұрыс сортировка жасап, балашағыңызға дұрыс нәрсе бере алатын болсаңыз, онда все проблема жоқ. Онда сізден үйде ауру да болмайды, сіздің үйде проблема да болмайды, онда бәрі керемет болады. Сондықтан бұл сауаттылық, именно тамақ жағынан сауаттылық, бұл қазіргі қоғамда ең бірінші, ең жоғары қоятын білім деп айтуға болады. Білім, иә? Иә. Сол кезде біз көп проблемадан құтыламыз. Сонда біз барлық жиған тергенімізді ішкен асымыз арқылы денсаулығымызды құртып, барлық ақшаны сол денсаулықты өңдеу үшін соған жұмсап жатырмыз. Ал біз ешқандай ағзамызға, ешқандай зияны да келмейтінде пайдалы асты іше отырып, ағзамызды да емдеп, жүрегімізде нұрланып, көзімізде нұрланып, энергияны да алып, жақсы өмір сүруге мүмкіншілігіміз зор екен. Сіз қалай үйде отбасыңызды қандай аспен қамтамасыз етесіз, қандай ас бересіз аяулы қазақ отбасының
жаулықтысы. Хабарласыңызшы, мүмкін сіздің қоятын сауалыңыз бар шығар. Айда ханым, жәнде біз емнеке құрметті қонағымыз келіп отыр. Айдана, қазір барлық сауалдарыңызға жауап беретін болады. Мүмкін кеше күнге дейін, дәл бүгінгі күнге дейін сіздер өте майлы, өте пайдасыз тағамдарды қолданып жүрген боларсыз. Қазір біз бір сағат көлемінде сіздің ас үйіңізде, тоңазытқышыңызда қандай ас өнімдері, қандай көкөніс болу керек, соның бәрін реттеп айтып беретін боламыз. Мұқият болыңыз, экраннан алыстамаңыз. Ал енді сізге сұрақ. Қазіргі таңда көп деген мына Инстаграм желісі деген бар, әлеуметтік желі деген бар. Эндокринолог мамандар, нутрициологтар, өте көп мамандар қазір, иә. Енді оның ішінде шын айтайын, сіздерге еш қатысы жоқ. Білімі бары, білімі жоғы да қазіргі таңда ақша табу көзіменен көптеген адамдарды адастырып, бір эндокринолог айтқан ақыл кеңесті екінші эндокринолог маман мүлдем теріске шығарып жататын жағдайлар болады. Осы болмас үшін біздің мына қазақтың қыз келіншектері, біздің көрермендеріміз не нәрсеге жүгіну керек? Басты шарттары пайдалы асты тұтынудың және жаңағы бар ғой қазір правильное питание дейміз, пайдалы ас ішу арқылы арықтап салмақ түсіруге көбіне жүгініп жатады. Негізгі мақсат көбінікі арықтау деген, ал денсаулығымды реттеймін деген ол екінші орынға түсіп кетеді. Осы жөнде кеңірек айтып жіберсеңіздер. Иә, көбісі мағанда да сондай пациенттер келеді. Сөйтіп салмақты тастап, экстремально. Сосын өздерінің денсаулығынан айырылып қалады көбісі сөйтіп. Именно эндокринная система больше всего страдает. Сондықтан бүгін айтқым келетіні, именно правильная тарелка деген сондай не бар. Дұрыс. Правильная тарелка. Дұрыс. Дұрыс табақ. Бүгін сол дұрыс табақтың өзінің формуласын айтқым келіп тұр. Негізі пайдалы ас, ол тек қана денсаулық үшін қажет емес, ол тағы да өзіміздің терінің әдемілігі, шаштың жылтырлауы, түспеуі, біздің энергиялық болуымыз, қуатты болуымыз қажет. Сондықтан пайдалы ас, ол тек қана біздің денсаулығымыз, біздің өзіміздің әдемілігіміз үшін керек. Осы формула правильная тарелка деп аталады. Дұрыс табақ. Оның формуласы өте жеңіл. Көбісі ойлайды, пайдалы ас, ол өте қиын, қымбат, оған көшу. Сол бүгін мен сіздерге жеңіл жолдарын көрсеткім келіп тұр. Көбісі бешбармақтан, мысалы, бешбармақты жақсы көреді, ол бас тарта алмайды, қонаққа жиі барады. Сондықтан соларға да өздерімнің лайфхактарым бар. Қалай оны жеуге болады екен. Егер осы суретке қарасаңыз, мына жерде қарап отырсаңыз, мына тарелкенің үштен жаңа төртке бөлетін болсақ, оның тең жартысы көкөніске кеткен екен. Иә, дұрыс, көкөніс. Бірақ мен бұл жерде мүлдем жеміс жидек көріп отырған жоқпын. Жеміс жидек, қараңыз, міне, мына жерде көбісі жақсы көреді ұнды өнімдерді. Ұнды өнімдерді болады жеуге, бірақ аз мөлшерде. Аз мөлшерде, иә, дұрыс айтасыз. Осы получается 4 нан болу керек, иә? Иә, тұтас дәнді нан болған жақсы, иә. Сол. Сосын қараңыз, мына жерде мысалы рашке жейтін болсаңыз, әлде бешбармақ жейтін болсаңыз, тарелкаңызды екіге бөлуге болады. Мына жерге салат, көкөністен жасалған салаттар және жартысына бешбармақ. Бірақ былай есеп прям таңдап алсақ, ет көбірек болу керек наннан қарағанда. Сол кезде мына сбалансированная тарелка деп айтады, осы балансты тамақ, иә. Көбісі мысалы айтады, таңғы асты неден бастаймын, көбісі солай сұрайды. Таңғы асты да осылай бастаған жақсы. Салат дайындап, мысалы жұмыртқа дайындап, жұмыртқаға қасына бір крупа, бидай, оның ішінде не кіреді, гречка, тағы да не. Жақсы, біз бұған әлі тоқтала жатамыз, дұрыстап, иә. Сізге рахмет ақпарат үшін. Қазір әлі де талай сұрақтарымыз бар. Айда ханым, сіз жалпы таңертең адам тұрды. Тұрғаннан кейін не істеу керек?
ақырын, ақырын неден бастайды? Көбісіне қазіргі таңда судан су ішіп бастайды, су ішкенде де кейбірі ыстық су ішкізеді, кейбірі дененің өзінің жаңағы температурасы деп жатамыз, кейбірі тіпті салқын шек су ішкізіп жатады. Осы ақпарат өте көп, дұрысы қайсы, бұрысы қайсы, одан кейін не істеу керек? Сосын біреулер бірденен жаңағы бір емес екі-үш стакан суды ішіп алу керек деп жатады, біреулер жаңағы кішкентай-кішкентай үзіп-үзіп дейді. Соның барлығын айтыңызшы, мен су ішіп алайын. Жалпы таңертең ұйқыдан тұрғаннан кейін әрине адам баласы жылы су ішкені дұрыс. Жылы су ол әр адамның тілінің рецепторларының сезімталдығына байланысты. Мысалы, сізге 40 градустық су ыстық болуы мүмкін. Ал кейбір үлкен жастағы кісілерге всегда ыстық шай ішетін, оларға 50-60 градустағы су салқын болуы мүмкін. Сондықтан ол тілді, ауызды күйдірмейтін, бірақ салқын емес су болу керек. Орташа оптимум 40-50 градустың шамасында болу керек. Не үшін ол жылыдан кішкене ыстыңқыраған су болу керек? Өйткені, мысалы, сіз қарапайым ыдыс жуған кезде салқындау сумен жусаңыз, ана майы тоңдап тұрады. Яғни ол жерден тап-таза болып ыдыс күшті бір жылтырап шықпайды. Примерно сол сияқты, егер сіз сондай салқындау су ішетін болсаңыз комнатная температурада, онда түнімен восстановительный процесс болады ғой. Сол восстановление болған кезде бүкіл шлактар, керек емес токсиндер, оның барлығы ана ішекте, ауыз қуысында бәрін накапливается. Соның барлығын таңертең осындай ыстыңқыраған сумен жуып, бір жаңағы санация жасап шығуымыз керек болады. Қанша су мөлшері ішуіміз керек? 200 миллилитрден 400 миллилитр аралығындағы су өте жақсы келеді. Яғни адамның салмағына да байланысты. Ол таза су болу керек па? Кейде балмен лимонды араластырып жатады кейде? Желательно таңертеңгі су таза болғаны дұрыс, бірақ сізде жаңағы семіздік белгілері болатын болса, холестерин жоғары болатын болса, онда лимон сығындысын 1-2 капля тамызып ішуге болады. Одан кейін? Одан кейін, осы суды ішіп алғаннан кейін шамалы жүру керек. Яғни ол су жұмыс жасау керек организмде. Барлық ішектерге тарау керек. Барлық ішектерге тарау керек. Содан кейін уже бізде келесі процедура басталады. Мен в основном таңертеңгі уақытта өзімнің пациенттеріме таңертең бір қасық оливковое масло болсын, кокосовое масло болсын, или масло гхи болсын, бір чайный ложка. Кәдімгі шыртылдақ өзіміз сарымайды қорытып аламыз. Масла кхи деген бізде ауылда жоқ, қайдан болсын? Бізде кәдімгі қолдың сарымай бар, оны әдемлеп қорытып аламыз, таза майды алып бір қасығын тарс еткізіп жеп аласыз да, денсаулығыңыз мықты болады. Одан кейін не жасаймыз? Май, не үшін біз май қолданамыз? Таңғы уақытта не үшін мен май беріп жатырмын? Потому что таңғы уақытта біздің ең бағалы органымыз өт қабы, ол толып тұрады. Толып тұрады. Енді біздің қазіргі уақытта, представляете, күнсұлған 3 жасар балалар өтте таспен келеді. Неге? Неге? Потому что біздің тамақтануымыз дұрыс емес. Жоқ, ол деген ананың сүтімен. Өзі 2,5 жыл бойы тамақ ішкен балада уже өтте тас болады. Менің практикамда сондай моменттер болды. Ол өте қиын жағдай. Өте қиын жағдай. Бұл прям глобальный жағдай. Сондықтан қазіргі уақытта... Ұрпақтың денсаулығы жоқ. Жоқ. Сол үшін инстаграмда біз шырылдап атырық. Өтті организм тазалау керек, жүктілікке дайындық керек, оның барлығы өте маңызды жұмыстар. Сондықтан осындай нәрселер болмас үшін таңғы рационда бізде міндетті түрде май болу керек. Әдеттегі адамдар не істейді? Таңертең 5 минут, 3 минут деген тез-тез кашаларды, пустой углеводтарды просто жеп алады, немесе алма, немесе банан алады да жетті, все, жұмысқа кетті. Май, бізге керекті ақуыз, олар организмге таңғы уақытта түспейді. Ол қай уақытта түсет, мүмкін ол обед ішкен кезде, мүмкін ол кешкі аста шығар. Ал оған дейін түнімен толып шыққан өт, целый день толып тұрады, ақпайды. Қай уақытта өт аға бастайды, яғни біздің ағзамызға май түскен кезде. Кешіріңізші, бір сұрақ. Ол міндет түрде туатын сауал. Сізде біздің әңгімемізге араласып отырмыз, ханым. Өзі дене салмағы үлкен, семіздікпен ауыратын адамда май жеу керек пе? Әрине, әрине. Мінекі, енді
жаңағы салмағы үлкендеу, өзіне өзі көңіл толмай жүрген, мысалы, артық салмақпен күресіп жүрген кеде хандар болады, кеде отағасылар да болып жатады. Майды не ғырлым көп жесе, одан сайын семірем деген... Ол миф. Ол миф. Көрдіңіз бе? Біз сіздің көңіліңізді қуанттық па десең, көңіліңізді көтердік пе десең, я одан жылы жақ бұры жатыр, айтыңыз одан. Құйрық май жей тұра, мысалы менде курстар ұйымдастырам ғой, құйрық май жей тұра, животный жерді жей тұра, бізде қаншама адамдар қаншама салмақтасты жатыр. Ол ешқалайда бір өтірік нәрсе емес. Сондықтан дұрыс рацион жаңа Айдана ханым айтып кеткендей, ол бізде белгілі бір мөлшерде 20-30% мысалы көмір сулардан тұру керек, 40-50% ақуыздан тұру керек, және 50% майлардан тұру керек. Өйткені біздің қуат көзіміз ол майлар. Яғни біздің митохондриямыз бізге энергия беретін, бізге АТФ беретін нәрсе ол майлар. Және біздің миымыздың 80% майдан тұрады. Сонда мен айтам пациенттерге, хотя бы миларыңыз кеміп кетпес үшін май жеңіздерші деп. Мидың дұрыс жұмыс жасау қабілеттілігі майды көбірек жесең соған байланысты. Иә, когнитивный функцияның да жұмысын жақсарту үшін майлардың өте маңызы зор. Ал бізде қазіргі қоғамдағы қателік осы майды рационын түгелмен алып тастайды, оның орнына жеңіл көмір суларды қосады. Иә, иә. Вот сондықтан бұл жерде баланс болмайды да, майлардың орнын жеңіл көмір сулар алғандықтан бізде метаболический синдромдар өте қатты көбейіп кеткен. Сондықтан ожирение, сондықтан сахарный диабет. Қазір 2-3 адамның біреуі сахарный диабет. Вот, бұның негізгі салдары осы балансты құртып алғанның әсері. Хош делік, біз таңертең тұрдық, әргімнің таңертең тұратын уақыты әрғандай, біреу өте ерте тұрады, негізі ерте тұрған әйелдің бірі сартық. Ерте тұрған еркектің бірі сартық дейміз, ерте тұрған адамның жалпы өмірге деген қабілеттілігі де, өмір сүруге құлшынысы да бәрі басқаша екені ақиқат. Өзі өміріміздің тең жартысы ұйқымен өтеді. Сондықтан ұйқыны нағыз ұйықтайтын уақытты да айтып кетсеңіздер, сол кезде ұйқы қанбайды, әйтпесе өзінің бір бионесі болады, уақыты болады ғой ағзаның. Соны тым асырып жерсе де күні бойы маужырап ұйықтап жүреді деген сияқты сондай ғой мысалға. Ал енді хош делік, ал ханымдар, таңертең 200 граммнан 400 граммға дейін өзіңізге қажетті болған ыстық деңгейде суды ішіп алдыңыз. Бір қасық, ас қасық па, әлде бір кішкентай күміс қасық? Бірінші шай қасықтан бастау керек. Шай қасық, айтпесе ас қасықта бола береді. Әрине, әрине. Зәйтүн майы, жаңағы өзіміздің қорытылған шыртылдақ сары майымыз, және де кокос майы. Кокос майы. Соны жеп аламыз, одан кейін не істейміз? Одан кейін лимфатическая система деген бар, бізде ақ қанымыз, бізде қызыл қан бар, және ақ қан бар. Қызыл қанды біз жүрегіміз жүргізеді, насос боп. Ал ақ қанымызды лимфатическая система біз өзіміз жүргізуіміз керек. Біз сондықтан, Айда ханым айтқандай, жүруіміз керек біз, су іш болғаннан кейін. Лимфатическую систему надо погонять деп айтады. Ол деген лимфодренаж деген өздерінің несі бар, сондай упражнение. Сол именно, или приседание деп айтады, 20 әлде 15 приседание. Мысалы, айтады көбісі, у меня колени болят, как я буду приседать деп. Сол кезде, если болят колени, наоборот, лимфатическая система тұрып, застой болып қалған себебі. Сондықтан им больно ходить. Наоборот, лимфатическая системаны не істеп жүргізсе, ол застой кетеді. Сондықтан маңызды таңертен таңғы ас алдында сәлі жүре тұру, прогулка, зарядка болған жақсы болар еді. Жақсы. Бір телефон қоңырау келген екен, өкінішке орай мен сіздердің әңгімелеріңізді үзе алмадым, бірақ мәтінін маған қазір редактор жеткізіп отыр. Адамның өті жоқ екен жалпы. Өтін алып тастайды ғой қазіргі таңда. Маған май жеуге бола ма деп сондай сауал қойған екен жаңа. Әрине, ол өт қабы болмаса да, май жеу ол маңызды. Өйткені ол өт деген өттің қабы ол резервуар. Яғни ол жерде только өт жүзіледі, өттің жиналатын жері. Ал өт бізде әрбір бауырдың гепатоциттеріне түсіледі, яғни әрбір бауыр жасушаларында түсіледі. Сондықтан кейбір кісілер ойлауы мүмкін, мен өт қабымды алып тастады, все, менде өт жоқ деп ойлауы мүмкін. Ол қате пікір. Сізде өт қабы болмаса да, сізде міндетті түрде өт ағып тұрады. Өт қабын алғаннан кейінгі екінші гипер дейді, екінші өлім,
ол бауырдың циррозы дейді. Яғни осы өттің каждый гепатоциттерден дұрыс ағылмауының әсерінің себебінен сол жерде қабыну процесі болып, ол циррозға келуі мүмкін. Сондықтан өті жоқ ханымдар обязательно сіздерде өте особый күтім болу керек. Чтобы, енді мысалы көп жағдайда хирургтар не істейді, өт қабын алып тастады, бірақ одан кейінгі рекомендацияларды оларға толық түсіндірмейді. Қалай тамақтану керек, дәлші қалай өмір сүру керек, оның барлығы болмайды. Ол кісі не істейді, өт қабын алып тастайынан кейін бұрынғы өміріне қайтып сол жүре береді. Ал бұрынғы өмірінің дұрыс еместігінің салдарынан ода өтте тас болды ғой. Сондықтан оның себебімен күреспегендіктен ол нәрсе, ол тастар өттің қалған жолдарында жиналуы мүмкін. Яғни өт қабын алып тастаса да, ол өттің жолдарында жиналуы мүмкін. Өйткені себебін ол дұрыс істемейді. Енді осы жөнде шамалы кеңірек айтсаңыз, өйткені бізде өті жоқ қаншама бауырлар бар, шын айтқан кезде екінің бірі деп айтсақ болады. Сондықтан бұл жердегі негізгі жаңағы қағида ол балансты сақтау. Бағанағы ақуыз, май және көмір энзимдер, яғни углеводтардың бізге керекті жаңа овощи, соларды қосу. Яғни көп адам өт қабын алып тастағаннан кейін олардың негізгі қателігі, все, біз май жеуге болмайды, біз енді оны қорытпаймыз деген сондай бір дұрыс емес қағиданы ұстанып алады. Ол дұрыс емес. Яғни өт қабын алып тастағаннан кейін де сіздің рационыңызда майлар болуы керек. Бастапқы уақытта ол кішкене ауыр болатындай, мысалы животный жырлар оған ауыр болуы мүмкін бастапқы уақытта, бірақ ол жағдайда сіз өсімдік майынан ақырындап бастасаңыз болады. Мысалы просто салаттарға заправка сияқты, солай-солай ақырын-ақырын оның количествосын көбейту керек. Бәрекелді. Жақсы, хош делік. Ал енді майды жеп алдық, одан кейін бізде қазір телефон қоңырауы бар екен, қабылдап үлгерейік, содан кейін жалғастыратын боламыз. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Менің аты жөнім Дүйсенбаева Гүлнәр. Жаңағы менің аузым көп тығылады. Ол неге? Мен өзімше туындап ойлайын да, бұл жаңағы өткен ба деп. Тұрмай қандай совет береді осыма, не істеу керегімді білгім келеді тұр. Рахмет сізге, құрметтім. Қазір сауалыңызға жауап беретін боламыз. Қатты буылады. Уылады. Өт. Ол тағы да бір екі сұрақтарым бар еді сол адамға. Ол дәмі бар мекен уылады. Горич, вкусы горичи, сосын налет на языке тоже болды. Бәрі егер налет, зеленоватый, жолты налет болса, дәмі горьковатый болса, ол өт. Ол деген мәселесі гастрит плюс сол получается кислотность қышқылы, асқазан қышқылы азайғаннан кейін екі сфинктер бар іште, асқазан айналасындағы кіреберіс жағындағы шығарберіс жағында екі сфинктер бар. Сол екі сфинктер ашылып қалса, өт шыққан кезде өт деген тек қана асқазанға ғана асқазанның ішіне кіріп кетеді және өтіш Унешкеге шығып кетеді. И сол кезде адам сезет сонда дәм ашшы дәне. Запыра. Бұл жерде тағы бір қосатын нәрсе. Яғни ол кісі жаңа ауыз қуысындағы ойуларды айтып тұрды. Улу деген в основном сол нәрсе болады. Яғни бұл көбінесе кишечниктегі проницаемость жоғарылап кеткен кезде болады. Және де ауыз қуысындағы біздің полезный микрофлорамыздың титрі азайып кеткен кезде, яғни патогенді микроорганизм көбейіп кеткен кезде болады. Сондықтан бұндай жағдайда өте күшті көмектесетін нәрсе бар, ол менің лайфхагым. Кокосовое масло мен всегда полоскание утром, таңертең ұйқыдан тұрған кезде. Қалай полоска етеді? Бір ас қасықпен кокос майын аузына салады и аузы кәдімгідей шаяды. Үрліген сияқты шаяды, ол кезде беттің де қан айналымы жақсарады, және түнімен жиналған шлактар, токсиндер, мысалы су арқылы біз просто дәрет алған кезде, немесе шоткамен жуған кезде ол кетпейді. Шлактарды токсиндер именно майлы нәрсемен шайған кезде прямо токсиндердің барлығын май өзіне прямо жабыстырып алады. И сол кезде ауыз қуысына прямо күшті облегчение болады.
и стоматит, жена улу деген нәрсе тез кетіп қалады. Қазіргі таңда тағы бір, енді мүмкін эфирде айтылатын нәрсе ме жоқ па, бірақ ауруын жасырған өлет дейді, иә? Бір нәрсе айтайын деп едім, қазір тіпті жас қыздардың да, ересектердің де шын айтқан кезде ауыз қосынан жағымсыз иіс шығып жүретін кездер болады. Оның бәлкім қазір экран алдында отырған ханымдар айтуға ұялатын болар. Не істеймін деп айтуы мүмкін. Неше түрлі жаңағы залалсыздандыратын дүниелерді жасап жүрсе де одан құтыла алмайды. Осы жөнде айтып кетсеңіздер кішкене аз. Осы тоже май, осы кокосовый масло. Өткені токсины, ана жирорастворимый деп айтады. Көбінесе жир, сол сондықтан майдың ішінде растворяться етіп, ішінде жақсы шығып кетеді. Мына сіз не дейсіз? Вообще жалпы ауыз қуысындағы жағымсыз иіс, ол бағана Айдана ханым айтып кеткенде біздегі асқазандағы тұз қышқылының аздығының әсерінен болады. Тұз қышқылы. Иә, яғни бізде асқазан мен өңештің арасында арнайы сфинктер бар, кардиальный сфинктер деп аталады. Осы сфинктер қалыпты жағдайда асқазанымызда қышқыл көп болған кезде, мына сілтілі орта мен қышқылды ортаның арасын бөліп тұру үшін ол жабық тұру керек. Ал қазіргі уақытта біз дұрыс тамақтанбағанның әсерінен, яғни тамақты дұрыс шайнамағанымыздың әсерінен, немесе тамақпен бірге су, шай, соның бәрін былықтырып ішкеннің әсерінен осы асқазанымыздағы тұз қышқылының pH-ы өзгеріп кетеді. pH-ы өзгергеннен кейін асқазанда да почти сілтілі ортада, өңеште де сілтілі орта, кардиальный сфинктер қандай қызмет атқарды, какая оған разница, да? Сондықтан ол өзінің қызметін босатады, и все. Өзінің қызметін істемегендіктен ол сфинктер босап қалады. И біздің асқазандағы бүкіл жаңағы сөлдердің барлығы жоғарғы қарай регуркетация болады. И соның әсерінен жаңағы өзіңіз ойлаңызшы, енді асқазанның негізгі қызметі бүкіл тамақтарды ботқаға айналдырып, оны қорыту ғой. Сол жерде, еще ол жерде дұрыс емес тамақтан брожение, гниение болатын болса, оның барлығы ауыз қуысына келіп, жаңағы жағымсыз иістің туындауын алып келеді. Одан бөлек әрине ол ауыз қуысындағы дұрыс, мысалы жылына 1-2 рет санация жасалмауы, яғни стоматолог мамандарға барып жаңа шіріп тұрған кариес түскен тістерді емдемеу, немесе қызыл иектегі түрлі проблемалар, пародонтит, деснадағы проблемалар, соның барлығы қосылған кезде үлкен бір глобальный проблемаға айналады. Сондықтан жалпы превентивный медицинада біз пациенттердің жалпы басынан бастап, яғни ауыз қуысынан бастап емделуіне себеп жасауымыз керек. Жақсы. Ханымдар, бізге мында WhatsApp желісіне өте көп сұрақтар келіп жатыр екен. Телефон қоңырау бар екен және қабылда білгерек. Қайырлы күн, сәлематсыз ба сіздер? Тікелей эфирдесіздер. Алло. Алло, сәлематсыз. Есті. Алло. Алло, естіліп тұр, айта қойыңыз. Саламатсыздар ма? Есенсіз. Мен Ерматова Әуетқұл Шымкент қаласынан звондаттырмын. Өте қуаныштымыз. Мені 11 жасар немерем бар, азанда тұрған кезде аузынан жаман иіс шығады да, оны не қылу керек? Жақсы. Баланың тамақтану дұрыс па, тамақтану не тамақ беріп жатсыздар, апа? Мені майлардан көбірек дейді. Апа, өмір керемет қой, е? Жақсы. Алла деніңізге саулық берсін. Ал сіздің сауалыңызға қазір маман жауап береді. Рахмет сізге белсенділік танытқаныңызға. Ал сөз өзіңізде. Жалпы кішкентай балалардың аузындағы қазір жағымсыз иіс бағанағы себептерге тікелей байланысты, яғни кишечниктегі әсіресе дисбиозбен тікелей байланысты. Өйткені қазіргі таңда ата-аналар балаларға не қандай тамақ береді, көбінесе жаңа жеңіл-желпі, яғни магазин алып бере салатын йогурт деген сияқты, шоколад деген сияқты, булочки деген сияқты. Сөзіңіз аузыңызда, ханым. Қазіргі таңда баланы емшек сүтінен арылтқаннан кейін биос деген белу бір бәле болды. Иә, айтпақ. Сол биосты ішкен балалардың ауыз қуысынан тіпті бір жарымдан асып екі жасқа апыл-тапыл аяғын басып жүрген балалардың ауыз қуысынан өзінен бір түрлі жағымсыз. Ол биостың құрамы дегеніміз таза химия емес пе? Иә. Нағыз қант, дәмдеуіштер. Осы биосты беруді қоясыздар ма, ханымдар? Көбісі пайдалы деп ойлайды. Өйткені сіздің балаңыз қазақ халқының болашағы. Бізге маңызды. Айтыңызшы. Әрине, өте қатты маңызды. Біз үшін мен прямо иногда балалар келген кезде прямо жүрегім ауырады. Кішкентай балада бұрын 40-50-60-тағы адамдарда болатын симптомдардың барлығы болады. Ондай бала қалай ертең біздің болашағымыз, қалай қандай сау ұрпақ пайда болады? Енді ол балаға, бұл енді шынын айтқан кезде біз жарты сағат уақыт
өтіп кеткен екен. Әлі көп деген сұрақтарымыз, сауалдарымыз бар. Бала денсаулығына, баланың ас қорыту жүйесіне, баланың жейтін тағамына да өте қатты үлкен көңіл бөлуіміз аса қажет. Өте қатты. Баланы неше жасқа дейін емізу керек жалпы? Енді бала үшін ең пайдалы ас ол дегеніміз ананың сүті. Жалпы баланы 2 жас толық емізген дұрыс. Одан кейін баланың микробиотасы, кишечниктегі микробиотасы, ол ананың ішінде жатқан кезде уже қалыптасады. Егер анасы дұрыс тамақтанып жүрсе, сол бойынша баланың ас қорыту жүйесі де қалыптасады екен, иә? Яғни бала туылғаннан кейін колики, жаңағыдай түнімен ұйықтамау, шырылдау, сондай болмас үшін оны аналары жүктілікті жоспарлаған кезде уже оны сол туралы ақпарат болу керек. Яғни бала туылғаннан кейін оны емдеп қажет емес. Ол бала пайда болмай тұрып, сол баланың жататын жерін бірінші дұрыстап, жаңағыдай қоректендіріп, ол жерді көрпесін қағып, бүкіл қоректік заттардың бәрін беріп, нәрлендіріп, сосын барып көтеру абзал болады. Сол кезде біз бұлай айтқанда көп нәрсені жақсы жеңіл өткізуге әрекет етеміз. Өте тамаша, мен бір екі сұрақ WhatsApp желісінен қойып кетейін. Сәлематсіз бе, менің атым Миргүл, Алматы облысы Іле ауданы Жаңа Арна ауылынан хабарласып тұрмын. Дұрыс тамақтану үшін нақты таңертең түсте кешке қандай тамақ жеу керек? Осы сұрақты мен де қойғым келіп еді жалпы. Жақсы болды. Сәлеметсіз бе, дейді, шайды көп ішудің зияны бар ма? Жұмыртқаны қуырып пісіру денсаулыққа зияны бар ма, дейді. Осы екі сұрақты бір қамтып алайық, содан кейін әрі кетеміз. Мен айтайын кетейін. Мысалы, жұмыртқаны қуырып болады қуыруға, бірақ қуырғанда қандай майда қуырғаны сол өте маңызды. Мысалы, именно животный жир дейді ғой. Масло, кахиена, топленое масло біздің өзіміздің куриный жир, курдючный жир. Сонда, если май қолданса, оны даже өте пайдалы болады сөйтіп қуырып жеген. Ал егер подсолнечное масло, біздің шимешкі майымыз, ол зиян алып келеді, өйткені шимешкі майымызда өте көп арахидоновая кислота деп айтады. Қышқыл, арахидоновый қышқыл. Ол сол арахидоновая кислота конкурент, омега-3-ке конкурент болады. Сондықтан омега-3-міз сіңбей қалады. А омега-3 бізде өте маңызды жирная кислота, май қышқылы болып саналады. Сондықтан шимешкі майды қуырмай, тек қана таңғасы емес, бүкіл тағамдарын на животном жире есі бұд жарейді, то... Осы арада тағы бір енді қоймасаң да қойдыртатын сұрақ, қазір ойлап тұрмын біздің ханымдар, бізде не көп, той көп, бізде не көп, құдалық көп, бізде ауызашарымыз бар, құрбанымыз бар, басқасы бар деген сияқты, я? Енді 5 литрлап, 10 литрлап шемішке май алып қоятын бізде қамдар бұл. Ал енді сонда бауырсақты қайда пісіреміз дейді. Ал айтың сара. Таплен, мен мысалы өзімнің отбасым үшін бауырсақты... 100 адамға, 100 адамға бауырсақты. 100 адамға білмейм, енді қонақтар бір келеді, бір кетеді, оларға қатты зем. Оларға шемішке майнап сәлсаламыз. Дұрыс болады, өйткені ол арзан болады, біріншіден. Ол кәдіңгі арнайы сатылады. Біз мысалы өзіміз кәдіңгі ішмайын қорытып жасаймыз. Иә, олай да болады. Бұрын, мысалы, бұрын біздің қазақтар қалай жасаған? Ол кісілерде ол кезде шемішке май деген болмаған ғой. Олар кәдімгіде майды қорытып. Иә, тоңмай дейді оны біздің жақта, иә. Және ол бауырсақтар өте керемет болған да. Қатпайды ол бауырсақ, сосын май сіңіріп алмайды, иә. Вот. Сондықтан сол нәрсені просто әкелу керек. Осы индустрияның дамығандағы, мысалы, жаппай әйелдердің жұмысқа шығып кетуі, соның барлығы ғой қазіргі уақыттағы өздерінің салдарын ақсатып жатыр. Ақсатып жатыр. А бұрынғы біздің ата-бабаларымыз негізі өте дұрыс тамақтанған. Прямо бір ер адам бір қойдың етін, бір қойдың майын жеп тастайтын күш қуаты болған. Далаға аңға шығады, болмаса жаңағы жаукершілік болады. Сол кезде кәдімгі тіліп-тіліп тұздалған майды аузына салып жүріп, күні бойы тіпті суда ішпей жүре беретін замандар болған. Күш қуат тамақтан кәдімгіде алған. А қазіргі еркектер бір қойдың етін жемек түгілі бір табаққа салған етті жей алмайды, соны жеген өзінде менде дискомфорт деген сияқты проблемамен келеді. Осы арада біздің қазақтың асатуы жайында кәдімгі мынадай сылп-сылп майын алып ішіне бір түйір ет салмай асатқызып жіберетін, ол қалай сорпаға малып-малып жер?
Вот сол жерде де бір хикмет жатыр ғой. Яғни май көп жеген адам ол энергичный болады, ол ақылды болады, ол миы когнитивный функциясы дұрыс жұмыс жасайды. Сол кішкентай өсіп келе жатқан балалардың сондай пайдалы біздің жаңағы елімізді, жерімізді қорғайтын мықты азаматтар болып өсу мақсатында ата-бабалар дұрыс тамақтандырған да сол кезде. А қазір ондай қағида қалып бара жатыр ғой бізде. Қазір наоборот чупа-чупс немесе йогурт деген сияқты біздің наоборот ағзамызға зиян тудыратын өнімдер береді. Тағы да бір нәрсе қосып жіберсем болады ма? Көбісі қазір майлы тамақ күшті деп ойлап қалуы мүмкін. Майдың екі түрі бар, пайдалы майлар бар және зиянды майлар. Көбісі ана мысалы фастфуд, ой, майлы тамақ қой деп жеуі мүмкін охотно. Сондықтан соны хочу напомнить, что фастфуд шишке май деп ойлай саласыздар ғой фастфуд. Трансжирларға, оларға маргарин деген сияқты заводтан шығатын жаңа пальманың майы, рафинированный маслалар жатады. Сондықтан ондай майлар әрине ол адамның ағзасына өте зиян. А біз мына жерде пайдалы майлар. Яғни самсаның өзіне қазір жаңағы маргарин деп жатады, иә? Маргаринді ерітіп құйып жатады. Яғни маргарин болмайды. Сонда самса пісіргіш ханымдар не құю керек? Кәдімгі жаңа қорытылған май болсын, немесе жаңа кәдімгі сиырдан алған сливочный. Яғни самса саудасымен айналысатын хандар самсаңыздың құны екі есеге көбейтіңіз. Саудаңыз. Мысалы мен с удовольствием алатын едім, да? Екі есе көбейтіп, бірақ сапалы жасаса. Тек қана таза өнім самса деп саудасы жүрсем бекен десең, менің самсаларым өте дәмді деп өзіне жақсы жарнама жасап отыр дейді. Енді әзілден ағытып отырайық. Жаңа шайды біз енді қазақпыз ғой. Бес мәрте кейде түнде отырып етпен шай дейміз, еткен шай дейміз, басқа да тұзды шайлар бар қазіргі таңда, шөп шайлар бар, жаңа иван шай деп айтып жатады, иә, қазіргі таңда енді жәрмеңке көп қой. Қазір пайдалы шайды іздейтін адамдар көп. Шайдың көбісі боялған негізінде, иә. Дұрыс шайды қалай таңдаймыз? Сосын көп жерде барлығы көп адамдардың қазіргі кезде шайға шайды да құймай, шайды да пайдаланбай, тек қана ыстық қайнаған суды пайдаланып жүретін адамдар бар. Бұл қаншалықты, біз енді қазақпыз ғой. Біздің ата-бабаның өзінің бір генетикалық несі бар, ия, салып кеткен. Мысалы, жапондықтарға, болмаса басқаларға біздің қоректену дәстүрімізді айта алмаймыз, ия? Сол сияқты нәрсе ғой, осы жөнді айтып кетсеңіздер. Жалпы сүтпен қосылған шай ол пайдалы деп айта алмаймын, потому что шайдың жалпы құрамында тианин деген зат бар, оны тамақпен бірге ішкен кезде ол тамақ арқылы түсетін темір өнімдерін, жаңа пайдалы біздің микронутриенттердің барлығын шайып шығады. Одан бөлек ол біздің қан тамырларымызды ластауға бірден бір септігін тигізетін нәрсе, және қабынуды өте қатты тудыратын сұйықтық. Сондықтан даже олардың сүтпен жаңағы ішетін шайы сүтінің өзін магазиннен алып келеді ғой, ол сыртын қарасаң бір жыл немесе алты ай ол сақталып тұрады, немесе тетрапакеттерде тұрады. Ол сақталу үшін әрине оған арнайы антибиотиктер қосылады. Яғни ол сүтте емес, ол просто сүтке ұқсаған ақ түсті бір химический зат деп айтуға болады да. Сондықтан қазіргі уақытта ондай сүттер мен шай қолдануға мен категорически қарсымын. Шайлардың өзі, жаңағыдай түйіршіктелген шайлардың өзі, оны клейден және арнайы жаңағы қызартатын заттардан тұрады. Сондықтан бұл жерде ешқандай пайдалы нәрсе жоқ. Екінші мәселе қазіргі уақытта адамдарда примерно өзімнің тәжірибем бойынша, статистика бойынша жаңағы гипоцидное состояние, яғни асқазандағы тұз қышқылдың аздығы. Бұндай моментте мен шаймен бірге тамақты бірге ішуге былай айтқанда кеңес бермеймін. Иә, в основном тамаққа дейін 40 минут алдын тамақ ішу керек, ой, су немесе шай, немесе тамақтан кейін 40 минуттан кейін. Негізі бұл дәстүр мен өзім балалық кезімде біздің үйде сондай болатын қағида. Яғни тамақтың өзін ішіп аласың, сосын бір ойнап келгенде сосын шай ішеміз деп айтатын да. А қазір қарбалас өмірде шай мен тамақты бірге ішу әдет болып кеткен. Осының да әсерінен біздегі асқазандағы тұз қышқылының жаңағы функциясы нашарлап кеткен. И осының әсерінен көптеген асқазан ішек жолдарында аурулар көбейіп кеткен. Сондықтан қоштелік шайды алып тастадық, не ішеміз? Шайды түбегейлі жаңағы сүт пен шайдан басқа да шайлардың түрлері көп. Сонда шайды түбегейлі алып таста деп айтпаймын. Бірақ тамаққа дейін 40 минут немесе тамақтан кейін 40 минуттан кейін спокойно отырып рахаттанып шай ішуге болады. Бірақ қандай шайлар? Вот көбінесе мен фитошайлар ішуге кеңес беремін.
ромашканың шайлары, немесе жаңағы ройбуш шайы, немесе шай тулси деген шай бар, мысалы, стрессі көп, стресске бейім. Оларды қайдан? Аптекаларда, эко-магазиндерде тулси шай, иә? Тулси шай деген бол, ол прямо стрессті снимать етуге өте күшті көмектеседі. Өзім Ахер деген сайттан алам. Ахер, иә? Енді жасыратын жоқ, Айда ханыммен бір дастарханда болдық, бір кезде сол кезде бір керемет шай ішіп отырдыңыз. Ол шайдың құрамын айтып жібересіз бе? Ол ройбуш шай болды. Ол онда не бар құрамында? Сол шөптерден жасалған шай, кішкене адам сіріктетін, иммунитетін көтеретін шай. Ол шайды сатылады? Сатылады, ол бүкіл жерде сатылады. Жақсы. Дұрыс шайды таңдап үлгерейік. Енді бізде өте сұрақ қатты көп. Негізгі мынау таңғы асқа, түскі асқа, кешкі асқа дұрыс тамақтану, пайдалы асқа не жеуіміз керек осы жөнінде? Қысқа нұсқа айтып кетейік, өйткені мына сұрақтың бәрін тіпті суреттеріне шейін жіберген екен. Қазір біз күтіңіздер, эфирдің аяғына дейін. Жақсы, көрсете қойыңыз. Мысалы, мынандай варианттар бар. Негізі бәрінде жеуге болады, бірақ аз-аздап. Мысалы, макаронды жақсы көретін болсаңыз, былай бөлесіз тарелкаңызды. Мына жер жартысы, мына жерде жартысы болып қапты, бірақ ондай көп емес макароны. Бір төрті. Мына жерде тауық пен салат пен. Мына жерде мысалы тары ма, әлде не? Тағы да ана көрініп тұр ма? Тары әлде қалай айтатын еді? Группа. Жақсы. Мына жерде гречка, грильде пісірілген тауықтың төсеті ғой деймін, иә? Райхан жапырағын көріп тұрмын мен. Сосын мына балық түрлері, балықтыңда пайдалы балық, пайдасыз балық бар. Мына жерде бірақ мен сёмга балығын көріп тұрмын, иә? Негізінен ақсерке, көксерке қай балықтар дұрыс болады? Мына жерде сосын мынау қызылша, қызылшаны суға пісіріп жеген дұрыс па, жоқ әлде духовкада пешке қыздырып жеген дұрыс па? Олай екі вариантта да болады, бірақ мына жерде көрінбей тұрған нәрсе бар, бұл жерде май обязательно рационда болу керек. Немесе мынау крупылардың көбісі менің вариантым бойынша. Сіздерден басым деп кешірім сұраймын, телефонға кезек берейікші, одан кейін міндетті түрде қолыңызды алып алыңыз. Қазір әйтпесе тағы да орта жылдан қалып қоямыз. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, есенсіз бе? Мына шырған шай қағанды беріп отырған қызға қарағым, мың рахмет. Мына келіп отырған екі жас қызға айтарым, ортада қызға, мынау тамақты жеп болғаннан кейін ата ту дейді. Ата тудың бірақ несі? Ол тамақтың ішінде пайдасыз май болмайды. Оның тамақтың ішіндегі майдың бәрі пайдалы. Ататқанда ол мына тамақты жегенде, мына бес саусақты салып жегенде асқазанның тілегі бар, бізге тамақ келатыр деген. Сол үшін асатады. Мына бес саусақты айтып отырсыз, иә апа? Сүт шай дейді. Ол сүт шайды әке шешеміз 180-ден асқан, өмір бақи сүт шай ішкен. Сүт шайға кейбіреулер дұсталып ішетіні бар, мына ұйғыр халқы дұсталып ішеді. Ол шайдың да кейде дәмі болмай қалады. Енді табиғи шай жоқ, қазір бәрі қоспа шай, но бірақ малдың сүтін құйып ішкен адамның ештеңе қылмайды. Қазір мен 75-те отырмын, мен өмір бақи сиырдың сүтін құйып ішемін. Жақсы. Енді бұғыздардың қимылы жоқ, кірді машинаға жуып жатыр, тамақты газге қойып жатыр, толды емкейіп пол жумайды, аяғы бүгілмейді. Сол себепті бұлардың қаны қозғалмайды. Сосын ана жаққа барып ақша беріп физкультура істейді, ақша беріп массаж істейді. Массаждың барлығы, денсаулықтың барлығы мына семьяда үйің неше комнат болса соның ішінде тұр. Жақсы апа, сөзіңіз. Бәрекелді, рахмет апа, сөзіңіздің жөні бар. Міндет түрде ескереміз. Қазір кезде расында да енді бізде кір жуғыш келіндер де бар, жаңағы ыдыс жуғыш келіндер де бар, құдайға шүкір. Иә, келіннің түрі көбейіп кетті, иә, тек сәлем салмағаны болмаса. Иә, сөзіңіздің жөні бар апа, міндет түрде оны ескере жатамыз. Мына тағы да бірнеше сұраққа жауап беріп кетсек, жаңағы нәрсені тағы да айтпады Айда ханым.
үш мезгіл тамаққа не жеу кіру керек ішіне? Таңғы аста не жейсіз, өз басыңыз айтыңызшы? Таңғы аста менде бірінші мезгілде белок болады. Оларға мысалы жұмыртқаның түрлері, перепелканың жұмыртқасы болады, немесе тауық жұмыртқасы. Пісіріп жейсіз ба, домалақта жоғалды? Көбінесе мен пісіріп, кәдімгі буға, суға. Бір жұмыртқа, екі жұмыртқа қанша? Екі жұмыртқа. Мен белокты өнімдерді көбірек жеймін. Екі жұмыртқа жейсіз, содан кейін не жейсіз? Одан кейін брокколи, немесе цветная капуста деген сияқты клетчаткаларды суға, тек қана суға пісіріп жейсіз. Оны майға шылайсыз ба? Жоқ, оны майға шыламаймын. Тек қана тұздап? Иә, тек қана тұздап, солай болады. Нан өнімдерін жемейсіз? Нан өнімдеріне көбінесе безглютеновый жаңағы. Безглютеновый, бірақ ол өте қымбат тұрады. Негізі ол адамның миындағы шектеу, егер ол ұндарды алып қойсаңыз, оны пісіру өте арзан тұрады. Эко дүкендерден алуға болады. Глютенсіз нанның құрамы қанша тұрады қазір мысалға? Ұндары, иә. Ұндары да, наны да. Наны примерно 500 теңгенің көлемінде. Сіз ол нанды бір өзіңіз басыңызға бір аптаға қанша күнге жетеді? Ой, мен почти нанды көп жеймін деп айта алмаймын. Күніне мен бір 3-4 тілім жеуім мүмкін. Ну, балалар да онша безглютеновый нанды прям қатты олай көп жемейді. Үйренді, өйткен сіз үйде дұрыстамақтан? Иә, оның орнын біз басқа нәрсемен алмастырамыз ғой. Ведь оның орнын біз белокпен алмастырамыз, оның орнын біз маймен алмастырамыз. Екі жұмыртқа, жаңа брокколи жедіңіз, түрлі түсті капустаны қырыққабатты жедіңіз. Одан кейін жаңағы кейбір эндокринологтар кеңес етеді, кейбіреулер кеңес етпейді, үзілді-кесілді қарсы. Жаңағы ланч дегендер болады, иә? Ортасындағы 3 сағаттан кейін жейтін тіске басар, ол дұрыс па, дұрыс емес пе? Жалпы тіске басарлар ол адамның типіне байланысты. Мысалы, ол эктоморф болатын болса, әрине олар арық адамдарға ол жаңа перекустар жеу керек болады. Ал ол метаболический синдроммен страдать ететіндер, ожирение болатын адамдарға желательно үш мезгіл, иә, үш мезгілден кем жемегені дұрыс. Күніне қанша литр су ішеміз? Әр салмаққа 1 килограммға 30 миллилитрден. 30 миллилитрден. Түс қасқа не жейміз? Түскі аста тура солай белок, жир, углевод болу керек. Мысалы, белоктың көзіне біз ет алатын болсақ, қойдың еті болсын, мысалы, немесе балық еті болсын, тауық еті болсын, ет болу керек, крупы болу керек. Крупыдың көздеріне гречка болсын, күріш, пшено, немесе түрлі басқа да өнімдер жатады, макарон деген сияқты. Содан кейін жир болу керек. Оның салмағы қанша болу керек? Енді ол әр адамның салмағына байланысты есептеледі. Кешке не жейміз? Біз жеміс жидекті қай уақытта жейміз? Жеміс жидектерді жалпы мен тамақ ішкеннен кейін как десерт ретінде жеуге кеңес беремін. Чтобы гликемический индекс қатты көтеріліп кетпес үшін, мысалы, барлық бізге керекті макро микронутриент түсті организмге, одан кейін спокойно жеміс жидектерді жеуге болады. Сізге және бір сұрақ, кейде борщ деп жатамыз ғой енді, иә? Сонымен жаңағы қайнатпа, тәтті қайнатпаларымыз бар ғой, варенье деп жатамыз, иә? Соны қосып жеп отыратын адамдарға не дейсіз? Тәтті қайнатпалар өте көп қант, ішінде қант қосады. Сондықтан, мысалы, өзімізде варенье жасаймыз, бірақ қантсыз жасаймыз. Заморозка ретінде сосын шығарып, өзімізден бал, кішкентай тәтті жегісі келеді ғой бәрібір де. Сондықтан натуральный, незасахаренный бал қосамыз. Жақсы, мына жерде өте көп сұрақ келді, мен енді қазір айыпты болып қаламын, мынау аманат қой, мен аманатқа қиянат қыла алмаймын, оқып өтейінші. Күніне үш мезгіл сары май жеуге бола ма? Сәлеметсіз бе, менің жасым 47-те, қалай салмақ қосуға болады? 75-те 80 килограммын. Қазіргі салмағым 62-де 65 дейді. Асқазанын алып тастаған адамның тамақтану қалай болу керек екен? Мен жалпы бір айтып кетейін, осы ортақ бір жауап беруге болатын шығар. Сәлеметсіздер ме, менің сұрағым, емшектегі баланы қанша жасынан бастап тамаққа үйретуге болады? Сәлеметсіз бе, 36 сағаттық аштық жасап, адамның әрбір клеткасын тазартады және түрлі аурудан емдейді. Осы туралы не ойлайсыздар? Тағы бір вибрацияны ұлғайтатын тағамдар арқылы, яғни адамның сезімталдығын көтеретін тағамдар туралы не айтасыздар? Менің 5 жасар қызымның аузынан жағымсыз иіс шығады, ол жайында жаңа айтып кеттік. Жаңағы ақпараттық осы сұрақтарға жауап беріп көрейікші әуелі. Арық адамдардың толалмай жатқан септігін айтып кетейін. Ол көбінесе арық адамдардың арықтауының себебі ол катаболический процесс деп аталады.
яғни қалыпты жағдайда анаболический процессіміз катаболический процесске ұшыраған кезде біздің белоктарымыз глюкозаға дейін ыдырап кетеді. Және де оның көптеген себептері болуы мүмкін. Может, ол кісіде стресс болуы мүмкін. Ол тек қана тамақпен байланысты емес. Мүмкін ол кісіде гормональный дисбаланс болуы мүмкін. Мүмкін эндокринологиялық бір аурулары болуы мүмкін. Мүмкін генетика болуы мүмкін. Мүмкін кәдімгі күнделікті рационда оған қажетті біздің белок майларымыз түспеуі мүмкін. Немесе өте қандай да бір проблемалар болуы мүмкін. Өте застой болуы мүмкін. Өте перегеп болуы мүмкін. Өте тас болуы мүмкін деген сияқты. Осындай бір мәселелердің именно қайсысы екенін анықтап, дальше сол бойынша жұмыс жасауымыз керек. Просто мен өзім енді көптеген курстар өткіземін. Ол жерде кейбір арық қыздар салмақ қосып атады да. Бұл яғни біздің метаболический синдромды қалыпқа келтіріп, зат алмасу процесін қалыпқа келтірген кезде, арық адамдар тола бастайды. Және бір өте маңызды сұрақ екен, енді 10 жасар қыз баласы бар екен, қыз баласының жеке несіне ағза тазалығына көңіл бөлген екен. Сәлеметсіз бе, қызымның қолтығынан еш шығады. 10 жасар, ол тамаққа байланысты ма? Тамаққа қосатын кобра, джика сияқты ащы дүниелерді жақсы көреді. Көзінің асты қара боп тұрады. Панда сияқты, ол неден дейді? Бұл балада в основном детокс процесінің бұзылысы. Және де өттегі застойдың тікелей байланысты. Көбінесе осындай қолтығынан жағымсыз иіс шығатын балаларда анау детоксте бізде арнайы фазалар бар ғой, бірінші, екінші, үшінші. Бірінші фазасын екінші фазаға ауыстыру үшін бізде қарапайым, мысалы Т450 деген ферменттің жетіспеушілігі болуы мүмкін. А ол көбінесе желез дефицитін анемияның әсерінен болады да. Сондықтан осындай дефицитарный состояниеде жүрген балаларда кәдімгі қалыпты жағдайда болу керек, детокс процестер дұрыс жүрмейді. Сондықтан осы нәрселерді іске қосып жіберсек, онда ол әрине организм, баланың организмі тез-тез қалыпқа келетін еді. А көзіндегі қараюға келетін болсақ, ол бүйрек-үсті бездерінің жаңа патологиясымен тікелей байланысты. Сондықтан оны емдеуге болады. Оны емдеуге болады. Және де витамин С көбірек қолданса, мүмкін ол нәрсені қалыпқа келтіруі. Енді ханымдар, өте өкінішті, мүмкін бағдарламамызды бүгін 2 сағат қылуымыз керек пе деп білмеймін. Басшылықтың мынаған алтын сырға. Бұл өте, өте пайдалы ақпараттар көп айтылды және айтылмай қалған қаншама ақпарат бар. Мына сұрақтарды барлығы енді қойылды, қаншама көп. Оның бәрі жауабын ала алмадық, бірақ 1,5 минут уақытымыз қалған екен. Сіздер бір-бір өзіңіздің айтатын тілегіңізді дұрыс тамақтану жолында, хақында ережелері негізінен не нәрсеге көбірек былай өзіміздің немізді, зердемізді былай ашқанымыз дұрыс болады, сол жайында айтып кетсеңіздер. Пайдалы ас, ол қиын емес, ол қымбат емес. Егер өздеріңіз қаласаңыз, ол өте жеңіл. Егер сіз сөйтіп ниеттенсеңіз, сіздің отбасыңызда да оны дәрежелер. Неге қымбат емес? Өздеріңізде көріп тұрсыз ғой, бағана көрсеттім. Сіз сүйікті тамақтарыңызды жеуге болады, бірақ шектеулі. Сондықтан мен өзімнің айтатыным, өте оп-оңай пайдалы асқа көшіңіз. Оп-оңай пайдаласқа көшеміз. Оп-оңай сізде бір әдемі тілектеріңізді айтсаңыз. Құрметті қазақстандықтар, құрметті аруаналар, сіздердің білімділіктеріңіз біздің болашағымыздың тірегі болып табылады. Яғни сіз дана болсаңыз, сіз ақылды болсаңыз, сіздің осы дұрыс тамақтану туралы біліміңіз болатын болса, онда бір отбасы жаңа дені сау болады. Әр отбасында сондай бір дана әйел отыратын болса, онда бүкіл біздің еліміз сау болады. Сондықтан әрбір әйел адам дұрыс білім алып, өзінің отбасын гүлдендіріп, жайландырып, нұрландырып отырса керек. Бәрекелді, енді алып қосарым жоқ, қадірлі телекөрермендер, эфир осымен аяқталды. Пайдалы ас ішіңіз, пайдалы дүние жасаңыз. Жалпы адамзатқа пайдалы дүниенің барлығын жасаған адам екі дүниелік бақытқа кенелетін шығар асылында. Жақсылық болсын, келесі эфирді үзбей қараймыз. Аманшылық болсын.